Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Бүгінгі тақырыбымызды біз Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисімен бастаймыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадис шәрифінде былай дейді: Алла Тағала 10 адамның намазын қабыл етпейді. Яғни бұлар намаз оқығанымен Аллахқа ешқашанда жақындамайды деп келтіреді. Біріншісі, намазды жалғыз қырағатсыз оқушы адам деп айтады. Яғни намазды жалғыз қырағатсыз оқушы адам қалай? Намаз оқыған кезінде тәжвид қағидаларына тоқтамай, махраж, тәжвид, жаңағыдай Құран оқу қағидаларын ескермей, қалай болса солай тез-тез асығыспен оқыған адамның намазын Алла Тағала қабыл етпейді деді. Өйткені Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисінде де келтіреді, ғалымдардың немесінде түсіндірмесінде айтады: тауық секілді, тауық жем шоқыған секілді намаз оқымаңдар деген. Өйткені тауықты білеміз, тез-тез не істейтін еді. Мына кімнің айтқан несінде, имам Термизидің Шамаил Мухаммади атты кітабында келтірген кезінде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның намаз оқу көрінісі қандай еді деген кезінде, Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам намаз оқыған кезінде, рукуққа барған кезінде мына желкесі мен мойыны тегіс тұратын еді дейді. Тіпті егер сол жерге кесе қоятын болсаң, кеседегі су төгілмейтін дейді. Және сол жерден тұрып, асықпай жаңағы Аллаға зікірін айтып, және тасбихтарын айтып, Субхана раббил азим, Субхана раббил азим, Субхана раббил азим асықпай айтып, сосын сами Аллаху лиман хамида деп тұратын еді дейді. Кішкентай демін алып, Раббана ва лакал хамд, хамдан касиран мубаракан тайиба, жаңағы соңынан қосылған нелер болатын болса, жалпы бір тынысын алып, бір еркін тұрып алатын еді, тіке, сосын барып қайтадан не істейтін еді, сәждеге баратын еді дейді. Сәждеге барған кезінде де Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам еркін, толықтай денесімен түсіп болғанға дейін до конца дейді ғой, толығымен түсетін еді. Сосын барып Субхана раббил а'ланы асықпай айтып, қайтадан отыратын еді. Отырған кезінде бір рет жаңағыдай не болса ғуфранака деген секілді бір тасбих айтып, сосын барып қайтадан сәждесіне жақындайды. Бұл деген сөз намазды сондай өз шегіне жеткізіп тұрып, асықпай бір тақуалықпен, Алла мені көріп тұр, мен Алланы көріп тұрмын деген сезіммен оқу керек дейді. Ал бұндай нәрседен шығып кетудің намазын Алла Тағала қабыл етпейді дейді. Екіншісі, Алла Тағала оның намазын қабыл етпейді, немесе оның ғибадаттарын қабыл етпейтін адам. Бұл хадистегі түсіндіріп жатқан нәрселерді толықтай сыртқы бейнесінен көрі мағыналарына ашықтай тоқтап түсінген жақсырақ болады. Өйткені бұл жерде ауыр мәселелерді келтірген. Зекетін бермеу мәселесін айтқан. Екіншіде, зекетін бермеген адам, зекеті нысап мөлшеріне жеткен адам. Яғни нысап мөлшері деген сөз, зекет беру керек болған дүниесі болса, мысалға 40 қойы бар, 40 қой бір жыл айналымда болды, енді сол қойдан бір қойын беру керек. Немесе 85 грамм алтын бар, немесе 85 грамм алтынның көлеміндей ақшасы бар, айналымда тұрған, бір жыл айналымда жүрсе, одан зекет беру оған уәжіп болады. Кәдімгі намазды оқу қалай фарыз болса, оған да зекетті беру солай фарыз болады. Егер сол кезінде ол адам зекетін бермей, біліп тұр зекет беру керек екендігін, бірақ бермей, қырсығып, жаңа кеміп қалады, азайып қалады, не үшін берем деген сияқты өзіндегі бір немемен, иманның әлсіздігімен болған, немесе нәпсісіне жеңілгендігінен осындай нәрсе істеп жүрсе, онда ол адамның ғибадатын Алла Тағала қабыл етпейді деген. Өйткені неге? Өйткені ол адам Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисінде айтты ғой, бунияль ислам аля хамс. Ислам 5 негізге негізделінген. Біріншісі калима шахада, яғни бәріміз білеміз Алла Тағала жалғыз, Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам оның елшісі деп білетін калима шахада болса, екіншісінде намаз, ораза, зекет және қажылық. Осы бесеуін айтты. Аллаға шахада біріншісі, екіншісі намаз, үшіншісі ораза, кейін төртіншісі зекет, бесіншісі қажылық. Осы жерде зекеттің мөлшері келіп тұрып, ол бермеу, яғни осы 5 фарыздың біреуін мойындамау деген сөз болады деді. Яғни діннен шықпайды, бірақ ол адам не істемейді, намаздары қабылмайды дейді. Ал егер зекет деген нәрсе жоқ, оны қайдан шығардың, немесе намаз деген нәрсе жоқ, ораза деген жоқ деп жаңағыдай ислам негіздерінің бірін жоққа шығаратын болса, әрине ол адам діннен шығады екен. Үшіншісі, бір қауымға олардың разылығынсыз имам болушы адам. Бір адам, мысалы бізде бұл көп жүреді, көп адам ескере бермейтін дүние. Сапарға баратады да, бір жерге сапар шегіп кетті, бір ауылды елді мекенге жетті да, енді сол жерде намаз оқиын деп атады да, өзі тұрады да имамдыққа шығып кету.
бұның адамның намазы дұрыс емес деді шариғатымызда. Бұның адамның намазы дұрыс емес деді. Өйткені шариғатымыз имам Абу Ханифа мазхабы бойынша негізінде намазға шығып жатқан адам сол артындағыларға ескеру керек еді. Мен мұсәпір едім, мен асығып тұрған едім, мен намаз оқи берейін, 2 ракат намазымды, сапар намазымды, сосын мен бітіргеннен кейін сіздер тұрып жалғастырасыздар. Егер артындағы жамаат, біз разымыз десе, онда ол имамдыққа шығып оқиды. Ал егер жоқ, болмайды, өзіміздің мешіт имамымыз бар деп жатса, онда ол адам не істеуге болмайды, қарсы шығып имамдыққа шығуға болмайды. Өйткені бұл деген сөз әлгі артындағы ерушілердің немесе намазға қосылушылардың нелерінің наразылығымен болған дүние, бұл намазының дұрыс емес екендігін білдіреді екен. Төртіншісі, өзінің иесінен қашып кеткен құлдың ешқандай ғибадат құлшылығы қабыл болмайды деді. Жаңағыдай енді тағы да бір мәселелер келтіреді. Залым болған, мұсылман емес, залым болған, неден намазын оқытқызбайды, ислам дініне қарсы болып жатқан басшылық, немен иеңнен қашып кету, онда ол жерде ләбәс деген, ол жерде қарастырамыз деген. Қарауы, ләбәс деген сөз, яғни ештеңке емес деген, бірақ ғалымдар айтқан қарастыру керек деген. Өйткені біріншіден ол бойсыну керек болды, кім болса да, екіншіден бірақ қарайтын жағы ол оның ұстанымына, исламға қайшылық келтіріп жатыр еді. Бұған дәлел ретінде келтіреді Билал ибн Аби Рабах. Бұл білесіздер, Умайяның құлы болғанмен ол кісі мұсылман ислам дінін қабылдады. Умайя қанша оны ұрды, соқты, бірақ Билал қашпады дейді да. Қашпады дейді. Сол үшін қашуға болмайды деп келтіріледі. Жалпы негізінде иең егер мұсылман болып тұрса, қанша жерден кім болмасын мұсылман болып дінге қарсы болмаса, онда одан қашуға, одан не қылып кетуге ол болмайды. Егер қашып кеткен жағдайда бұл не болып табылады? Құлшылығына, ғибадатына бұл кері әсер етіп жатады деді. Кейінгісі, намазын қабыл етпейтін арақ ішуші адамның намазы қабыл болмайды деді. Намаз өтілген формасы болғанымен сауабы жоқ деді оның. Өйткені Алла Тағала Құранда намаз оқу, арақ ішу ол харам деді. Арақ ол шайтанның режисінен болған, нәжісінен болған дүние, оған жақындамаңдар деп келтірген болса, арақ ішу қайды. Енді сұрақ осы жерде туындайды, арақ ішіп өліп кетсе, жаназа оқыла ма, оқылмай ма деген сұрақтар болады. Арақ ішу деген нәрсе діннен шығаратын нәрсе емес. Бірақ арақ ішу ол үлкен күнә. Егер арақты харамды халал десе, онда ол діннен шығарады. Арақ ішіп өліп қалған адамды уақытысында жаназасын оқымады, өйткені сол кезде арақты көп ішіп өліп қала беретіндер көп болғандықтан сол нәрсенің алдын алу үшін, тоқтату үшін жаназа оқымаған болатын еді. Қазіргі кезде де арақ ішушінің жаназасын оқымаймыз деп имамдар шешіп жатса, бір ауыздан жоқ оқылмайды деп жатса, онда оны оқылмайды. Ал егерде оқуға болады деп сол тұрғылықты жердің имамы немесе тұрғылықты жердің басшылығы оқылу керектігі жайында үкім шығарып жатса, онда ол оқылады. Бұл сол тұрғылықты жерге байланысты дүниелер. Сондықтан да арақ ішу ол үлкен күнә. Пайғамбар хадисінде дейді, арақ ішкен адамның несі 40 күнге дейін оның ғибадаты қабыл емес дейді. 40 күнге дейін. Өйткені кейіннен ғалымдар зерттейді ғой, не үшін бұл жерде 40 деп айтты? Өйткені адамның денесінде қан айналымында арақ 40 күнге дейін айналып жүреді екен. Сол нәжістің соншалықты бір тамшысы кеткенге дейін таусылмайынша оның ғибадаты қабыл болмайды деді. Енді бұдан кейін тағы да бар осы мәселеге қатысты 10 адамды арақ өзімен бірге тозаққа алып кетеді деді. 10 адамды арақ тозаққа кіруіне себепші болады деді. Біріншісі ішуші, жаңағы қасында отырушы, соған септігін тигізуші, тасушы, сатушы деп келеді. Осы 10 адам арақтың себебінен тозаққа кіреді деді. Бұлайша қанақтында өзінің жазасын өтейді тозақта деген сөзді білдіреді. Алтыншысы, күйеуі разы болмаған әйел. Бұл адамның да ғибадаты толық қабыл емес деді. Өйткені пайғамбар хадисінде не айтады? Күйеуі разы болмаған халде таңды атыратын болса, әйеліне разы болмаған халде таңды атыратын болса, ашуланып әйеліне, яғни өзімен өзі күйеуінікі дұрыс емес болып тұрып ашуланып айтқан жоқ. Бұл жерде күйеуі қандай жағдай болмасын әйеліне бірдеңкені сұраса, мысалы төсектік мәселесі болсын, отбасылық жағдайда, немесе басқа да мәселелерде болсын, әйелінен наразы болған халінде таңда атыратын болса, періштелер ол әйелге не істейді? Лағнет айтады деді.
әйелі күйеуінің разылығынсыз көшеге шығып кетсе деді, әйел үйіне кіргенге дейін оған не айтады деді, алып келушілер лағнет айтады деді. Сол үшін бұл әйелдің де құлшылығында не болады, нақыс болады, жаңағыдай кемшіліктер болып жатады екен. Қабыл болу, Алланың алдында қиын екен. Жетіншісі, орамалсыз намаз оқушы әйел. Намаз оқыған кезінде орамал тақпайды, яғни әурет жерін жаппайды. Өйткені шариғатымызда белгілі нәрсе бар, әурет жердің жабылуы ол міндетті. Ер азаматтың әуреті жаңа тіземізден төменге дейінгісі ашық болса, немесе тізеден жоғарғы мен кіндік пен тізенің ортасы жауық болу керек ер азаматта. Әйел азаматта барлық жер жабылу керек, илля тек қана жүзі, алақаны, табанынан басқа жері. Яғни осы жерлер ашық болса болады деген сөз. Енді аяғына нәски киіп алып оқығаны абзалырақ болады да. Сол секілді ер азаматтың тізе мен кіндік арасы жауық болса болды деген сөзі, яғни балтырын жалтыратпай, балтырын аяғына балағы бар не киіп, ұзын киіп, намаз оқу жақсырақ болып табылады. Кейінгісі риба жеуші өсімқор деді. Риба жеуші өсімқор қалай? Жаңағыдай не алады? Кредит алатын, немесе біреуге процентке ақша беретін, процентін пайдаланып отыратын, мысалы, әртүрлі жағдайлар болады. Процент береді, сол процентін жеп отыратын. Бұлардың саудасында береке болмайды деді. Бұлардың несінде жаңағыдай тапқан табысының әрбір несі тиынына шейін харам болады деді. Және бұл үшін Алла Тағала қияметте сұрайды. Өйткені Алла Тағала Құранда не дейді? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ахаллаллахул бай' ва харрама риба деді. Алла Тағала сауда саттықты адал етті, бірақ үстіндегі өсімді харам етті деді. Кез келген адам риба қылатын болса, онда ол харам болып есептелінеді. Риба, яғни процент айтады. Бұл харам. Кейін 9-шісі залым әмірші дейді. Залым әмірші. Бұл көп мәселені қамтиды. Залым әмірші деген сөз дінге қарсы келген, дініңді ұстатқызбаған, дініңе қарсы келді, сенің былайша қанатында мұсылмандар қарсы келді, зұлымдық қылып жатты, біреудің ақысын жеп жатты, өзінің жаңа мансабын пайдаланып. Бұл залым ғой. Бұл басшының да құлшылығы қабыл болмайды деді. Бұл басшының пайғамбар хадисінде не айтады? Тозаққа ең бірінші кіретін 3 адамды айтады. Біріншісі жаңағыдай ғалым адам, екіншісі залым әмірші адам, басшы дейді, үшіншісі зинақор шал деді. Өйткені біріншісі ғалым деген сөзі өзі біліп, өзі амал ете алмайды дейді. Өзі біледі, оны харам екен, өзі амал ете алмайтын адам ғалым дейді. Оны адамдар ғалым деп біледі, бірақ адамдардың көзінен таса жерде өзі сол нәрсені істейтін адамды, бұл адам ертең қияметте бірінші тозаққа кіретін адам деді. Екіншісі ол залым патша деді. Жаңағыдай дініне жаңағыдай айтылып отқан нәрселерге қарсылық танытып, өзінің мансабын пайдаланып, адамдардың үстінен, өзі қол астындағылардың үстінен пайда көріп отқан адамды, бұл залым патшаның да тозаққа бірінші кіреді. Үшіншісі жаңағыдай зинақор шал, ол не болады деді? Тозаққа бірінші кіретіндерден деді. Ал 10-шісіне келетін болсақ, намазы бұзықтық пен теріс істерден тыйылмаған адам. Жаңағыдай Алла Тағала Құран кәрімде не дейді? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Инна салата танха анил фахшаи вал мункар деді ғой. Намаз ақиқатында түрлі жамандықтардан, фахиша амалдардан қайтарады деді. Енді осы аятты біліп, ол адам намаз оқып, сол намазы оны сондай амалдардан қайтармаса, ол адам намазында пайда жоқ деген. Біз бұдан алдыңғы уағызымызда, дәрісімізде айтқан болатынбыз. Адам намаз оқып тұрып, өзінің өтірік сөйлеуінен тыйыла алмаса, адам намаз оқып тұрып, риба жеуінен тыйыла алмаса, намаз оқып тұрып, өсек, ғайбат айтудан тыйыла алмаса, намаз оқып тұрып, сол секілді жаман іс әрекеттерден тыйыла алмаса, онда оның намазы оған пайда беріп жатқан жоқ деді. Егер оның намазы өзіне пайда берсе, ол адам сол кезде оның несін тастайды да, жаңағыдай ішуін, шегуін, ғайбат нелерін тастайды деді. Кейде көріп жатамыз, бұл Рамазан кезінде ашық айқын көрініп қалады да. Ораза ұстап жүреді да, ауыз аша салып, бірінші мәселе ол сигаретін аузына салып кетеді да. Өйткені шыдай алмайды. Өйткені ода пайдасы аз болып тұр екен да. Алла Тағала сауаптан жазсын, бірақ біздің алдымызда емес қой, күнәсін, немесін сауабын есептейтін біз емес. Бірақ ертең қияметте Алланың алдында бұл адамдардың жағдайы қиын болады екен да. Өйткені неге? Өйткені намазы әлгі қайтара алмай жатыр да оны. Өйткені ол сол нәпсінің құлы болып қалған екен да. Егер сол нәпсінің өзі игерген уақытында намаз оқи салысымен әлгін тастау керек еді.
Алла Тағала Құран кәрімде де сол үшін баянда инна салата танха анил фахшаи уал мункар. Алла Тағала Құран кәрім екінші бір аятында не дейді? Сендер Аллаға құлшылық қыл, ғибадаттарыңда, Аллаға деген ғибадаттарыңда сондай бір бекем түрде сабырлық қылыңдар деді да. Аллаға деген ғибадаттарыңда сондай бір сабырлықта сабыр жасаңдар деді. Бұл деген нәрсе не? Ғибадат қылдың ба? Бұл жерде түрлі сынақ келеді алдыңнан. Сол сынақтарға біз сабырлықпен жеңе білуіміз керек. Ішкісі келетін, ана ішкілігін тастай алмай жүргендердің тамақ ішіп ішкісі келіп жатады, сигарет тастай алмай жатқандардың мұрны қышып сигарет шеккісі келеді. Ғайбатқа үйреніп қалған адам ғайбат айтқысы, өсекке үйреніп қалған, өсек айтып өтірік алдағысы келген адам өтірік айтып жере жаздап сөйтіп қиналып жүреді да. Егер намаз оқыған адам сол қиыншылықтардың бәріне сабыр етіп, сосын өзін-өзін істеп алады, тәрбиелеп алады деді. Бұл адамдардың намаздары қияметте Аллаға берілген нәрсе ғой, барлығымыз ғибадатымыз. Бірақ бұл адамдардың намаздарын Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Алланың алдында ешқандай пайдасыз деп келтірген екен. Ва ахиру дауана анил хамдулиллахи раббил аламин. Сөз, оның үшін айтыңыз ғой, намаз сені жамандықтан тыю керек деген сияқты ғой, сөз да, оған деген көзде де кіріп кетеді ме сөз? Барлығы кіреді. Бізге харам етілген Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям және Алла Тағала бізге істеме деген істер бар ғой. Мысалға, Алла Тағала Құран кәрімде айтады, «Ва ма атакум расулу фахузу, ва ма нахакум анху фантаху» деді. Пайғамбарлар сендерге нені алып келсе алыңдар да, неден қайтарса қайтыңдар деді ғой. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге не деді? Көздеріңді сақтаңдар деді. Яғни аяттарда, хадистерде не дейді? Ғаддыл басар дейді, көздеріңді төмен ұстаңдар деді. Қарамаңдар өздеріңе харам болған нәрселерге деді. Яғни көз, яғни құлақтарыңды өсектен, жаман нәрседен сақтаңдар, тілдеріңді ғайбат айтудан сақтаңдар деп хадистерде, аяттарда баяндап кеткен болса, болды. Намаз бұл жаман істерден қайтарады. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям нені жаман деп айтты? Құранда Алланың нені жаман деді? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям нені жаман деді? Сол нәрседен бәріне біз тыйылуымыз керек болады. Намаз сол нәрседен тыю керек біз сол кезде. Қылған құлшылығымыз.